Үй қапталындағы қитар жердегі бір сотер ұстықанада ерте пісер түрлі палыз өнімлерін жетістіруді өткен жылдан басылаған Дауытбай Арзымбетов бейілді ұстықана жанындағы жер орнын ашып бақ жаратып атыр. Шаңырағында өмірлік жолдасы ғам перзентлері менен жасап кетірген болса, қазіргі күнде ешбірі мамлекетлік жұмыста істемейді. Перзентлері болса мектеп оқушысы. Соған қарамай дарамасыз біз. Мамлекет бізге бұны берсін, сектор басшылары бізге оны берсін деместен өмірлік жолдасы менен бірге үй алдын абат етіп, тұрмысын паруан ету ниетінде. Хасылдарлы жер менен тілдесіп, менетіне жараса дарамат тауып келмекте. Бозатау районы дихан фермер қожалықлары ғам қитақ жер иелері кеңесі тарепнен әрбір шаңырақ істілермен жойбары тикарында өткен жылы 9 миллион сумға кредит есабында құрып берілген ұстықанада өткен жылы қияр, помидор, укроп, петрушка өнімлерін егіп, жақсы дарамат көрген болса, биыл бұл орынға палыз өнімлеріменен бірге дараматлы лимон егіп, өнім жетістіп Нәлледі отырқызу бат. Ендан басла бұна сығанамызда тамшылату суғару системасын жолға қой бат. Көп су кетпейді. Қол минеттам аз болады. Режидин бұланы мұнадан бетер үлкөйту, көбейту, бағымызды үлкөйту, басқаны тауық, қоян сақлау өрек. Міне ұсындай алдына үлкен мақсет һәм режелер қою менен бірге оны әмелге асыруда тынымсыз минет етіп, тұрмысын паруан һәм ел халыққа үлгі болып кетірген инсаллар Бозатау елінде көплеп ұшырасады. Өткен жылы қитақ жер иелеріне фермерлер кеңесі фонды тарапынан 245 қожалыққа 245 дана ұстықаналар құрып берілді. Һәм қазіргі күнде олардан үнемді пайдалану мақсатында мына қитақ жерлерімізде ерте баһарлық егілерін егіліп атыпты. Әм осы 2021 жылдың режесіне 24 ысықана құрылу режесілерген, әзір күнді соның 50 ысықанасы құрып бітірілді. Районымыздың аймағында әзір Бозатау тамарқа қызметі кластері шөкілместілген, әм со тамарқа қызметі тарепінен палыз өнімдер нәлілері тарқатып беріліп атыпты. Әм олардың агрономларына мәслихәтлер алып, тамарқа қитақ жерелері үзеріне керекілі мәслихәтлерін алып атыпты. Районның өсу нұқаты шаруашылық пенен ыстықаналарды рауажандыру етіп белгіленген. Бұл бағдарда анағұрлым жұмыслар әмелге асырылмақта деп айталамыз. Ысықанашылықты рауажандыруда дерлік көпшілік инсалар үй алды қитақ жерлерінен үнемлі пайдаланып, өткен жылы район хакімлігі тарапынан құрып берілген ысықаналарда өнім жетістіру менен бірге үй шаруашылығында рауажландырып кеатырғалар бар. Бозатаулы минеткеш инсалардың бірі Әділбай Ерназаровта осындай үлгілі істерінің нәтижесінде намуналы тамар хатшы көкірек нышаны иесі болды. Қитақ жерлерімізге хакімият тарапынан мұтқа ыстықана құрып берді 5-ке 10 деген. Былтырдан басап соны бір-бірімізбен үйренісіп егіп, һәм мен былтыр со еккен пиязларымнан дарамат алдым. Біріншілерден болып қалаға шығарып. Азымызда бар қитақлардан ымканиятымыз барынша қосымша жер ашып егіп атырмыз. Ысықанаға чеснок ектім, пияз ектім, осын бір 20 шанақтай қияр ектім. Қиярым шығып атыр, пиязымам шығып атыр, чесногымам шықты. Қимылдаған қарасар дегендей істеп, соның нәтижесі болып атыр, һәм соны жеп атырмыз. Ауысқан басқа шыққан балалар, қызларымыз бар, соны да мейлеп атырмыз. Қоңсы қобаларымызға қала берді, арзан болып атыр базарларымыз. Бозатау районында өткен жылдың өзінде 254 ыстықана құрылған болса, биылғы жылға 54 ыстықана құру режелестірілген. Демек, 300-ден зият ыстықана толық біткеріліп, халықтың паруалығы үшін тапсырылған.